Жаңа жылдық ғажайып. Өскемендегі этнографиялық мұражайда осындай атаумен көрме өтіп жатыр. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын ерекше шараға өткен ғасырдың ортасы мен осы ғасырдың басында қолданыста болған әртүрлі сипаттағы жаңа жылдық ойыншықтар қойылған. Сонымен қатар Аяз ата мен ақшақарлардың көптеген түрлерін көруге болады. Барлық экспонаттардың саны 200-ден асады. Мұражай қызметкерлері келушілерді әрбір бұйымның тарихымен таныстырып, жалпы жаңа жылдық шыршаны кім және қашан алғаш рет ойыншықтармен безендіре бастаған туралы айтып береді. Мұражайда қаладағы мектеп оқушылары және студенттер жасаған түрлі экспонаттар да бар. Ерекше көрме қаңтардың соңына дейін жалғасады. Каждый год она имеет свой определенный сюжет. Біз әр жыл сайын көрмені бір тақырыпқа арнап өткіземіз. Мысалы, былтыр жаңа жылдық ертегі деп аталған. Әрбір сөре қандай да бір ертегінің мазмұнына орайластырылып безендірілген болатын. Ал биыл сәндік қолданбалы өнерге ерекше назар аудардық. Өйткені шеберлер өз қолымен жасаған бұйымдар отбасылық мерекенің мәнін арттыратыны сөзсіз. Адамдардың бойында шығармашылыққа деген қызығушылық тартып, өздерінің жақындары мен туыстарына осындай нәрселер жасап беруге ұмтылады деп ойлаймыз.